Assalamu alaikum. Hürmetli körermenler. Hayırlı taŋ. Biz Taşkent qalasında sayahattap jürmiz. Taşkent qalasının körnektü orındarına körüge osı jolmen jürdük. Nege degende sol adamlardan sorap osu Taşkent qalasındagı ortalığı деп айтқан жерлерге келдік. Бірақ осы осы жерлер де Ташкент қаласының орталығы болып есептелады. Мына мына жерден қазір тоннелден төменге түсіп сол арғы жағына өтіп аламыз. Енді әлі ерте, сол үшін адамдар аз, жоқ десе де болады. Біз ерте шығып алғанбыз. Міне сол ар жағына өтетін тоннелдің орны мінекей сол. Қазір ар жағына өтіп аламыз. Қазір өшіріп тұрсам да болады. Азырақ. Енді бұл жерде неге орталық деп отырған себебіміз осы министрствалары Өзбекстанның осы былайша айтқанда сол президент отыратын орындар, жүретін жолдар десе де болады. Осы жерде мінекей сол министрства, Мегеграде фонтан бар мінекей, сондай орындар болып есептелады. Сол орындарды әрсен түсіріп бара береміз. Мүмкін бұл жерлерде рұқсат бермеуі де мүмкін. Сол үшін даже болса сол өшіріп қоюымыз да мүмкін. Қазір шығып өшіріп тұрамыз. Міне орталыққа келдік. Алаңға. Осы 87 жылдар осы Ленин атындағы алаң болар еді. Қазір өзбекшесі сол мұстақылдық алаңы, ал мына қазақшасына келсек сол тәуелсіздік алаңы. Енді өзгерістер болған, мынау тұрған глобустың орнында Ленин атамыздың ескерткіші болар еді, оны алып тастап сол глобусты қойып қойған, ар жағына өткізбейтін болып қойған, бұрын өтіп жүре берер еді. Ал мынау министрство, мына здание бұрын жоқ болар еді. Осының орнында панорама деген кинотеатр болар еді. Соны бұзып тастап мынандай ғимарат салынған. Ал бірақ мынау ғимарат бұдан да биік болар еді. Бір 2-3 этажын сол алып тастап, сол басқаша қылып өзгертіп, сол мынаны кинотеатр бұзып тастап осындай ғимараттар салған. Мына жерде фонтандар, міне енді жазда істеп тұрса керек, енді мынау қыс айы болғаннан кейін бұл жерді істетпесе керек. Ал мынау Ленин атындағы көше болар еді, қазір Шарап Рашитов деген көше. Ал мына жерде және метро болу керек. Қазір көреміз қандай метро екен, бірақ сол бұрын Ленин атындағы олар еді. Әлдебіреш Ленин атындағы. Ал бірақ қазір сол мұстақылдық екен. Мұстақылық майданы дейді. Және осы жерге кірсеңіз, осы жерде міне ең бір жақсы жері осы метродан шықсаңыздар да кім метрода келетін болса осы Мұстақылдық майданы бекеті дейді. Осы жерден шығып міне мына жаққа да кім іздеген болса осы жерге мінекей келсе болады. Бір жақсы жері осы совет дәуірінде осы метро салынып қалған. Орталыққа да сол метро бар. Сол үшін қиналмай келіп
осы алаңға келсеңіздер болады. Мына жаққа көбінесе арғы жаққа өтуге рұқсат жоқ. Сол бұрын адамдар өте берер еді, бірақ сол өтуге рұқсат жоқ. Мына жерде мінекей фонтандар бар, мінекей бір фонтан емес, осы мынау ар жағын сәл көрсеткенмін, соның ар жағында да фонтан, міне фонтан, міне фонтан. Осы көше арғы жаққа барам дегенсе осындай мінекей фонтандар бар. Жазда өте бәрі атылып істеп тұрады, сол үшін өте әдемі көрініс болады. Енді қазір қыса болғаннан кейін ол қажет емес шығар. Мынау да бір ескі, сол көп жыл жасаған ағаштардың бірі, мінекей орталықта қалдыра салған, кесіп тастамай. Осы бағанағы өзімнің түсірген видеомыздағы да айтып өткендей, осы осындай үлкен Әмір Темір площадында осындай ағаштар болар еді. Соларды кесіп тастап, сол орнына елка екті ғой, сол елканы кесіп тастағаны жаман болды. Осындай ағаштар болғаннан кейін мінекей көлеңкесі де жақсы түсіреді. Солардың бәрін кесіп тастап мынандай жай елкалар еге салған. Енді кім біледі, енді солай кесуге керек болған шығар, білмедім енді. Бірақ сол көп адам осы интернеттерде нелерде жазады, сол шынар ағаштары, акация ағаштары, әртүрлі ағаштар өте жақсы орын еді деп. Мынаның бәрі ортасы сол ағаштар. Енді ол жағы емес, мына жағы көше жақты түсіріп өткен дұрыс шығар деп ойлаймын. Міне осындай Ташкент қаласындағы көрнекті орындардың бірі. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Міне мынау да енді фонтандар да ескерген уже. Бір уақыт келіп бұны да жақсы ремонт қылатын шығар. Енді істеп тұрғаннан кейін бұны ешбір қозғап нетіп отырған жері жоқ. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Және, әлі болса, тарқатыңыздар.